Сен қазақсың. Қазақ деген ел бөлек. Қазақ салған соқпақ бөлек, жол бөлек. Киіз үйі жер сияқты жып-жұмыр, шаңырағы күн секілді дөңгелек. Сен қазақсың, бір Алланың құлысың. Адамға адам құл болғаны құрысын, жойқын соғыс зұлматтарда жойылмай қалған ұлтсың, қаһармансың, ұлысың. Сен қазақсың, ұлы дала тұғыры, күмбір-күмбір күрескерлік ғұмыры, тірескеннің дірілдеткен тізесін, тұлпарының тұяғының дүбірі. Сен қазақсың, алынбайтын барыссың, ар-ожданның асқағысың, намыссың. Тағдырыңды танығысы келгендер тасқа басқан тарихыңмен таныссын. Сен қазақсың, байырғы жұрт түздеген, табиғаттан тән тамырын үзбеген, қолын жайып көктен өмір сұраған, жер бетінен жерұйықты іздеген. Сен қазақсың, қазынасы нәсіп құт, қазақ болу ғаламатқа ғашықтық, жерің, суың, тауың сұлу соншалық, көрген көзден кететіндей жасықтық. Сен қазақсың, отаншылсың, тектісің, досың адал, дұшпаныңа кеттісің. Бұл далаға мұрагерлік, иелік, ұрпақтарға ұлы аманат деп түсін. Сен қазақсың, келе жатқан бағасып, адамзаттық ізгілікке жол ашып, дастарханың елшілігің ежелден, мейірбансың, меймандоссың, қол ашып. Сен қазақсың, ғарышкерсің, жанаспан, өрелісің, өз орнына таласқан, төрге лайық марқасқасың, мықтысың, төрткүл дүние саясатта санасқан. Сен қазақсың, қазақ едің туғанда, онда дүние тағылымынан үлгі алда, ата жұрттан, ана тілден айырылма, төбеңде күн, төменде жер тұрғанда. Сен қазақсың,